Ерке ТВ каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қойдың төлі қозы. Жылқының төлі құлын. Ешкінің төлі лақ. Түйенің төлі бота. Тауықтың баласы балапан. Аюдың төлі қонжық. Мысықтың төлі марғау. Иттің төлі күшік. Қасқырдың төлі бөлтірік. Қоянның төлі көжек. Арыстанның төлі алан немесе абдан. Сиырдың төлі бұзау. Канал ұнаса тіркеліп, видеоларымен бөлісіп, лайк басуды ұмытпаңыздар.